Қазірдің ең озық және ең тиімді технологиялар бұл хабар 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда Рауан Мыңбаев. Бүгін музыкалық аспапты принтерде басып, заң бұзушылармен мобильді қосымша арқылы күресеміз. Арыс шағымды қосымша арқылы жеткізу. Павлодар прокурорлары жаңа жобаны қолға алды. Үш дүнің кереметі. Швед өнертапқышы гитараны принтерде басады. Тапсырыс беріп жатқандар да бар. Осылай боларын білген едік. Музыкалық аспаптар үшті принтерде басылды. Швед құрастырушысы электрик гитара ұсынып отыр. Толығымен болмаса да кейбір бөлшектері принтерде басылған екен. Олаф Дигел есімді өнертапқыш Лунда университетінде сабақ береді. Палеомиттен 70 гитара жасапты. Алайда синтетикалық көмір сутегі материалмен шектеліп қалмақ емес. Ойлана келе музыкалық аспаптарды металдан жасап көрмекке бел буады. Алюминийден басылған гитара осы ізденістің нәтижесі. Оны безендіруге де металл қолданылады. Раушан гүл мен тікен сымға қарап, нағыз рокердің гитарасы ма дерсің. Аспап Ксилок деген Голландия компаниясының M400 принтерінде басылған екен. Барлық элементтерді қырнап өңдеу үшін өнер тапқыштың тағы 4 күні кеткен. Айырмашылық бар әрине. Ағаштан жасалған аспапта ойнау ғанибет қой. Материалдар өзіне тән дыбыс береді. Бірақ электрлі гитара неден жасалса да маңызды емес сияқты. Дигелдің айтуынша оның қолынан шыққан дүниелер бейімделгіштігімен ерекшеленеді. Тапсырыс бойынша музыкалық аспапты әзірлеп беруге дайын отыр. Павлодар облысының прокуратурасы ел аузында. Мұндағылар мобильді қосымша әзірлепті. Айтуларынша, посткеңестік елдерде мұндай жоба жоқтың қасы. Әлеуметтік желдегі дискуссия болашақта Zero Tolerance бетіне көшетін сияқты. Қосымшаға шағым түссе болды, мемлекеттік мекеме бірден шара қабылдайды. Zero Tolerance қосымшасын әзірлеушілердің көздегені бір. Халықты үн қатуға шақыру. Беті аш қалған құдық немесе тыйым салынған жерде тұрған көлікті көрдіңіз делік. Үндемей қалмай прокурорларға хабарлама жіберу керек. Қосымша анонимді жазба жүргізуге мүмкіндік береді. Кез келген хабарлама мемлекеттік органдар тарапынан тексерілетінін атап айту керек. Шағым елеусіз қалмайды. Бұл мобильді қосымша мемлекеттік органдардың жұмысын жүйелей түседі. Бүгінде 9 органды бір қосымшаға біріктірдік. Кез келген сұрақ бойынша нақты бағыттар көрсетілген. Жеме-жемге келгенде прокурорлар әлеуметтік желінің бетіндегі тынымсыз дискуссия жүргізіп отырғандарға жаңа платформа ұсынды. Сөйтіп нақты іске көшіп, қосымшаның бетіне өтініш қалдыру керек. Болашақта бағдарламаның функционалы артып, ақпараттық лента форматына дейін өзгертіледі. Қолданушылар парақша ашылады. Ал ортақ лентада азаматтардың қандай да бір оқиғаға қатысты пікірлері мен жазбалары орналастырылады. Қосымша авторлары бәрін ескеруге тырысқан. Диспетчер болмаса, адами факторды да болдырмаймыз. Бұрын тамыр таныстарының сұрауы бойынша кейбір өтініштер жойылған шығар. Қазір бұл іске прокуратура араласып отыра. Әзірге қолданушыға қатысты мәлімет құпия сақталады, бірақ уақыт өте келе оларда ресми тіркелуі қарастырылған. Бұл кері байланыс үшін қажет. Бір қызығы, белсенді қолданушылар заң аясында белгіленген сыйақыға қол жеткізуі тиіс. Бір айдың ішінде мемлекеттік органдарға 400 хабарлама түсіпті. Оның 85 орындалса, қалғаны қаралып жатыр. Кейін прокурорлар мобильді операторлармен келісімге отырады. Соңғылары Zero Tolerance қосымшасын телефонға алдын ала орнатылуы тиіс қосымшалар қатарына енгізеді. Павлодар прокурорларының бастамасын еліміздің басқа да аймақтарындағы әріптестері қолдап отыр. Осымен өзекті әрі қызықты ақпараттарымыз тәмәм, бұл хай-тек бағдарламасы. Біздің жаңалықтарда хабар 24 арнасынан көріп, ресми сайтынан оқи аласыздар. Келесі де кездескенше.